Бүгін облыстық көпбейінді ауруханада қауіпті індеттен қаза болғандарды еске алу шарасы болды. Бұл ауруханада қазіргі таңда 200 дәрігер мен 500-ден астам медбике еңбек етуде. Бұл індет ешкімді де аяп жатқан жоқ. Бүкіл әлемді шарпыған індет біздің елімізге де келіп жетті. Бұл осындай қиын сәтте бізге қажеттілігі бірлік, бір болып, бірліктің арқасында бұл індетті жеңіп шығамыз деп сенеміз. Барлық қайтыс болған ел азаматтарының ағайын туысқандарына, бауырларына қайғырып көңіл айтамыз. Дәрігерлер барлық қолдан келген шараларды жасап, қолдан келгенше ем жасап жатыр. Бірақ жалғыз дәрігерлердің қолымен шешілетін нәрсе емес. Халық қайтарымыз, барынша жанашырларыңызды сақтаңыздар, өздеріңізді сақтаңыздар. Барынша жекеленіп, қарым-қатынасты азайтып, осы аурудың тарқалуын алдын алуын өтінеміз. Келіп атқан науқастың саны да көп, орын болмай жатыр ауруханаларда. Ем-дом жасалғанмен оның әсері де аз болып жатқан жағдайлар көп. Осыған байланысты тек өзімізді өзіміз сақтауымыз керек.